күн, менің есімім Анель. Мен өздеріңізбен корпоративті КМС демеу қорының қолдауымен және Most бизнес инкубатор ынтымақтастығының нәтижесінде ұйымдастырылған Finboss курсында кездескеніме қуаныштымын. Мен бүгінгі сабақты жалғыз жүргізбеймін, көріп тұрғандарыңызда қасымда көмекшім бар, есімі Айару. Ол бүгін тренинг барысында маған көмектеседі. Бүгінгі сабақтың тақырыбы қаржылық құралдар. Қаржылық құралдардың басқа салалар сияқты көптеген өзіндік ерекшелігі бар. Сондықтан сабаққа зейін қойып, мұқият тыңдап, белсенді қатысып отырыңыздар. Ал мен сіздер осы дәрістен өздеріңізге пайдалы білім алса екен деп ойлаймын. Қаржылық құралдар әлеміне бірге еніп, оны өздеріңізге жақсы таныс фильм кейіпкерлері арқылы танып білейік. Ал бастайық. Сонымен қандай супер кейіпкерлерді білесіздер? Жотаро Куджо, Аркадий Паровозов, Капитан Америка, Марьяни, Кот Нуар, Супермен, Халық, Чудо-женщина, Тор, Черная вдова, Бэтмен, Женщина-кошка. Бәрің жақсы айттыңыздар. Супер кейіпкерлер бізге негізінен кино әлемінен атап айтқанда Марвелден келді. Бүгінгі сабақта жаңа атап өткеніндей осы өздеріңіз сүйіп көретін фильмдердің кейіпкерлері арқылы танып білеміз. Енді солардың алдымен аналогиясын жасап алайық. Бірінші қаржылық құрал ретінде мен кино кейіпкерін атаймын, ал сіздер ол кейіпкерге қандай қасиет тән екенін санамалап айтасыздар. Ал бастайық. Капитан Америка. Капитан Америка дегенде ең алдымен не ойларыңызға келеді? Патриот. Қорғаныс. Қалқаны бар. Сенім. Жауапкершілік. Дұрыс, жауапкершілік. Ұшқыр. Бірінші, осы қасиеттердің қайсысы қандай қаржылық құралда бар? Яғни ол өзін көшбасшымын, біріншімін деп атай алады. Оның үстіне оны мықтап қорғайтын қалқаны бар. Депозит. Әрине, депозит ол ең басты қаржылық құрал. Оны елдің бәрі жақсы біледі. Оны әркез қорғап тұратын қалқаны бар делік. Сонымен қалқан қандай деп түсінесіз? Қорғаныс. Депозитті қорғайтын, оған кепілдік беретін. Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры бар. Бұл туралы өткен сабақта айттық. Егер банктың қызметінен қандай да бір ақау шығып жабылса, депозиттерді кепілдендіру қоры ақшаңызды қайтара алады. Дегенмен қаржы көлеміне белгілі бір лимит бар. Әр банкте талап бойынша теңгемен 10 миллион, шетелдік валютамен 5 миллионға дейін шектеу бар. Мынау халық. Халық дегенде нені елестетуге болады? Жасыл, күшті, батыл. Өзінің күшін ұстай алмайды, бірақ ақылды және мейірімді. Ал енді бұл қай қаржылық құралдың сипаттамасына ұқсайды? Ол өзі күштері болғанмен кейде тұрақсыз қасиеттерінде байқатып қалады. Сонымен бұл не? Жылжымайтын мүлікке инвестиция. Жылжымайтын мүлікке инвестиция құю үшін қомақты қаржы керек. Ол тез арада көбейіп кетуі немесе азайып қалуы мүмкін. Бұл не себептен болады? Жылжымайтын мүліктің бағасы өзгеріп тұрады. Жылжымайтын мүлікке салынған қаражат белгілі бір тәуекелге тап. Себебі баға арасында өзгеріп тұрады. Ал неге жылжымайтын мүлік инвестиция деп аталады? Оны жалға беруге болады. Әрине, жалға берген үйден түскен қаржы кіріс болып табылады. Ол пассивті табыс түріне жатады. Содан табыстың пассивті және пассивті емес түрі бола ма? Табыстың пассивті және активті түрі болады. Белсенді табыс көзі деп нені атаймыз? Көп жұмыс істеген жағдайда ақша болады. Сен оған уақытың мен күшіңді жұмсайсың. Белсенді табыс деп белгілі бір қызмет түріне келетін қаржыны айтады. Мәселен, белгілі бір жұмысты істеп жатқанда қаражат белсенді табысқа жатады. Ал пассивті табыс дегенде қалай түсінесің? Егер сен ештеңе істемесең де ақша келіп тұрса, ол пассивті табыс. Пассивті табыс күнделікті жұмысқа бармасаң да өздігінен келетін қаржы. Оған күш-жігеріңді кетіріп әуре болмайсың. Пассивті табыс сіздің денсаулығыңызға, жасыңызға мен жұмыс істеу қабілетіңізге қарамастан тұрақты түрде түсіп тұратын қаржы. Бәріңізге рахмет. Біздің бірінші қаржылық құралымыз халық жылжымайтын мүлікке құятын инвестиция болды. Бұл құралдың өзінің артықшылығы да кемшілігін де айттық. Артықшылығы мәселен жалға берген баспанадан қосымша табыс түседі. Болмаса пәтерді арзан бағада сатып алып, оны қымбатырақ сатуға болады. Ал кемшілігі жылжымайтын мүлік алу үшін кем дегенде алғашқы жарнаға төлейтін қомақты қаржы керек.
Темір адам дегенде қандай қасиеттер көздеріңе елестейді? Жалпы Тони Старк қандай кейіпкер? Темірдей, зияткерлік, өнертапқыш, ақылды, математикалық ойлау қабілеті жақсы дамыған. Және үнемі ізденіп, оқып біліп жүреді. Енді бірге ойласайық. Олай деп қай қаржылық құралды сипаттап айтып берер едіңіздер? Қай қаржылық құралға бұл ұқсайды? Кәне, акция мен құнды қағаздар. Я, бұл құнды қағаздар нарығы, яғни бағалы қағаздарға құятын инвестиция, жарайсыңдар. Сұрақ қоюға бола ма? Құнды қағаздар дегеніміз не? Құнды қағаздар инвестициясы бұл өте күрделі қаржылық құрал, оған инвестиция қоюға 18 жастан бастап рұқсат етіледі. Қор биржасы туралы бөлек айтатын боламыз, өйткені ол ауқымды тақырып. Онымен қалай жұмыс істеуге болады, қайтып алуға, сатуға болады. Осы сұрақтардың барлығына жауап алатын боласыздар. Бәлкім бірнеше жылдан кейін Forbes журналындағы әлемдегі ең баянабдардың тізімінде сіздердің де аты жөндеріңіз тұратын шығар. Бәрі мүмкін ғой. Келесі қаржылық құрал доктор Стрэндж. Бұл кейіпкерді қалай сипаттаймыз? Өте ақылды, біртүрлі, абстрактілі, әдемі, жұмбақ. Енді осы айтылғандар қай қаржылық құралға келеді деп ойлайсыздар? Біз оның 3 түріне тоқтадық. Ал мынаны қай түрі деп ойлайсыздар? Криптовалюта. Я, криптовалюта ол жаңадан шыққан қаржылық құралға жатады. Ол әлі толықтай зерттеліп біткен жоқ. Оған қатысты арнайы заңнама жоқ. Сондықтан ол ешқандай талапқа бағынбайды. Сондықтан бұл қаржы құралын инвестиция жасамас бұрын әбден ойланған дұрыс. Сонымен біз супер кейіпкерлер арқылы ең басты деген қаржылық құралдардың 4 түрімен танысып шықтық. Кәне тағы бір қайталайық. Бірінші, Капитан Америка қандай құрал? Депозит. Екінші, халық. Бұл жылжымайтын мүлікке құятын инвестиция. Үшінші, темір адам. Құнды қағаздар инвестициясы. Төртінші, доктор Стрэндж. Криптовалюта. Я, бәрі дұрыс айттыңдар, өте жақсы. Бәрің сабаққа жақсы қатыстыңдар. Құнды қағазға құятын инвестиция туралы жеке талқылайтын боламыз. Себебі тақырыптың ауқымы өте кең. Оны келесі дәріске қалдырып отырмын. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Тест тапсыруды ұмытпаймыз. Бұл алған білімдеріңізді бекіте түсетінін естен шығармаңыздар. Бәріңізге рахмет. Аман есен жүздескенше.